Шахарда үш баласын өлтірген әкенің қылмысы бойынша тергеу аяқталды. Іс сотқа дейінгі тергеу прокурордың қарауына жіберіліп, содан кейін ол сотқа жолданады. Естеріңізге сала кетейік, 24 наурызда Ақтаудағы 27 шағын ауданда 36 жастағы ер адам 7, 9 және 12 жастағы үш баласын айуандықпен өлтірді деген күдікке ілінген болатын. Нәтижесімен облыстық прокуратурамен күдікті Есеновке қатысты қылмыстық кодекстің 99 бабының 3 бөлігімен айыптал актісі жасақталып, соңғысы сотқа берілді. Кінәлі тұлғаның іс әрекеті бойынша түпкілікті бағы сотпен берілетін болады.